Гендерлік теңдік саясатының алға жылжуы үшін әйелдерге саяси, экономикалық және қоғамдық өмірге араласу қажеттілігіне байланысты ана, ұстаз, педагог ретінде билік пен халықтың біртұтастығын дамытуға қызмет етуге бекінген Нұрекенова Нұргүл Жақсылыққызы 21 жыл білім жолында ерен еңбегімен таныла білді. 10 жылға қадам басқан сапалы білім, білікті маман, жұмыспен қамту моделімен бағдарланған Оңтүстік Қазақстан индустриалды инновациялық колледжінің басшылығында теориялық білімді тәжірибемен ұштастыра білудің нәтижесінде жан-жақты дамыған нағыз кәсіби маманның өсіп жетілуі және өрлеудің қозғаушы күшіне айналуы жолындағы еңбегінің нәтижесі, білікті көшбасшы екендігінің жарқын үлгісі. Халық үніне құлақ асатын мемлекет, бұл шын мәнісінде әділетті мемлекет құру тұжырымдамасын тиек еткен Нұрекенова Нұргүл Жақсылыққызына сенім білдіре отырып, дауыс беруге шақырамыз.